Кайырлы кеш, патша көңүл көрермен, армысыздар, ардакта агайын жуманын кешинде тикилей эфирдеги жаныңыз жадырасын багдарламасында өздериңизбен мінекей кайта кауштук. Бүгүн студия төрүндө элге таанымал өнерпаз, заман тобунун әншиси, жерлесимиз Ерген Айтымбетов. Кош келдиңиз, Ерген мырза, студиябыздын төрүнө, тууган жердин төсүнө сагынып келген чыгарсыз. Албетте, анда ар кимге өзүнүн тууган жери ыстык кой дегенмен сагынып келебиз. Анау Ağzayık meken, akıllı meken, ben seni sağındım koy, ağzayım deyip keldik koy. Керемет. Ал енді біз білеміз, сіз өзіміздің Жәнібек ауданының Ұзынкөл деген алақандай ғана ауылында дүниеге келген ұлсыз. Бүгін енді өзіңізді осы студия төрінен көріп отырғаныма өте қуаныштымын. Қазіргі таңда енді сіздің ата-анаңыз, бауырларыңыз Ұзынкөл ауылында тұрады ғой. Барып қайтқан шығарсыз, сағынышыңызды басып, көрісіп дегендей. Жалпы ауылда тұрады, иә. Бірақ анам қазір осы қалаға келді. Үйде де бір кішігірім қуаныштар болып, соны Құдай өзі нәсіп етті. Әкем ауылда бірақ, телефонмен отырмын қазір. Келеймін. Керемет. Ал енді бүгін біздің сіздің өнеріңізді сүйіп тыңдайтын жайық жұртшылығына, телекөрермендерге әсерлі, әдемі, әуезді кеш сыйлауға дайынсыз ғой. Шама шарқымыз жеткенше көрейік енді. Жеткенше әлім бітіп қалмаса. Ендеше көп күттірмей, кезекті бір әдемі әнге бергім келіп отыр. Қысқаша жазылу тарихын айтып кетсеңіз де болады. Енді бұл әннің кішігірім тарихын айта кетейін. Мен енді әнді әсіресе шығарған кезде бір өзімнің өміріме қатысты бір кішігірім тарихы болған жақсы көремін. Өйткені не бір осы мықты композиторлардың өмірін зерттесең, әрбір әні, мысалы Шәмші атамызды алсақ та, әрбір әні бір тарих жатқан. Оның әні бірден, бір бекерден шықпаған әндері. Оның өзінің шығу тарихы бар. Сондай, мен кенді ондай болмаса да, бірақ өмірімде болған жайт, бір күн үйімде ұйықтап жатырмын. Сол түс көрдім. Түсімде осы қазір айтылатын ән ойналып жатыр екен түсімде. Енді сол анау негізі бұл көп жерде бола бермейді ғой, түс деген нәрсені өңіне алып шығу деген ол мүмкін емес қой. Бірақ маған бұйырылды. Сол түсімдегі әуенді сол көплетімен, қайырмасымен, жаңағы аранжировкасымен дәл солай миымда тұрды. Өзім студиям үйде тұрады ол кезде. Сол ұйқыдан тұра салып, беті қолы жуа салып, компьютерге отырып, сол кезде шығарғанмын осы әнді. Дәл солай түсірдім. Қазір айтылатын аранжировкасы да солдай, әуен де сондай. Сосын сөзін түсімдегі ән деп жаздым. Керемет. Қажымұқан деген бауырымызға жаздырттым. Ән енді өзімдікі, сөзі Қажымұқан бауырымыздікі. Сонда орындап берем. Ендеше тыңдасақ. Түсімдегі ән. Бүгінгі
жайында оу өмірімнің жұмбағыма сол сезімімнің сырларыма таң еке ғажайып қатен еке тербет Көрермендер, естеріңізге сала кетейін, сіздер дәл қазір тікелей эфирдегі жаныңыз жадырасын бағдарламасын көріп отырсыздар. Бүгін бізде қонақта Заман тобының әншісі, жерлесіміз Ерген Рахметоллаұлы. Енді келесі сауалды өзіңізге жаңағы енді туған жеріңізге келіп жатсыз. Көп келесіз бе өскен өңірге? Ілтипаты байқалама халықтың сізге деген шынайы ықыласы. Әрине, жаздың мезгілінде көп келем мен. Бір келсем Uzakka gelim. Ana bir günge emes, bir ayğa, iki aylap jatıp alam olar. Aul men üçin ıstık, aulım taptanış. Endi auldın adamdarı bilesiz qoy. Ol Ağjarma. Men ular üçin bayağı ergenmin sol auldın adamdarı üçin. Ey Ergen qalaysın? Ana aulda ey bergele birəçiga degen sıyıqta. Sol bayağı ergenmin. Aul başqa yerlerde endi arine başqa silastık. Aul men soğan jağa özümde rahatlarım sol auldın adamdarı bir Өзің жайсаң көңілмен сол үшін ауылдан кетпей жатып алам. Үйде шаруа соғып деген. Қаланың қым-қуыт тірлігі сіздің мына табиғи керемет қалпыңызды өзгерте алмаған сияқты. Бір ауылдың баласы екеніңізді мақтанышпен айтатын бір. Иә? Иә. Ауылға жақын сияқтысыз. Ауылға жақынбыз. Есіміңізді Ерген деп қойған екен. Қазақ жалпы енді атты ырымдап қойып жатады ғой. Ізіңізден ұл ерсін деген ырымға қатысы жоқ па? Негізі есімімді біз енді қазақта кіндік ата, кіндік шеше деген бар. Біздің жақтарда көп әсіресе айтылады сол. Ол кісі марқұм болып кетті, жатқан жері жайлы болсын. Сол кісі қойған екен есімімді. Әкесінің атынан Ерген деп қойған екен. Өмірім дәл солай болды. Әкемнің артынан еріп жүрдім. Қайда барса мен әкем енді ол кезде ауылдың адамдары андай ғой. Ол бір жұмыс істемейді ғой ол кісі мысалға бір мамандықты атқармайды ол кісі сварщикте бола береді әнді де айта береді барабанды да ойнайды гитараны да ойнайды ауылдың музыканты да сол сварщигі де сол электрге де сол кісі сол әкемнің артынан жаңағы ол кезде біз баламыз жаңағы комбайнмен шөп шабады айдалада сваркілейді сол соның артынан ерінді жүрмін дек атыңызға затыңыз сай болды дәл солай қойған екен ғой сол Ерген десе Ерген екен ғой әкенің ізінен ерсін деген әкенің ізінен ерсін әкенің жолын қусын деген мақсатпен ал жалпы әкеңіздің өнерге ән өнеріне киелі бір қатысы бар ма өнерге әулетіңіздің дейікші жалпы әкем деген енді негізі бұл бала кезінен жастайынан мына біздің Орда ауданында Бейсен деген ауыл бар сол жерде балалық шағы, жастық шағы сол жерде өткен де. Сол жерде Хабиболла Әлесов деген бір композиторды білетін шығармыз. Әрине. Сол кісінің шәкірті болған екен негізі.
Атақты композитор ғой. Соның ансамблінде ойнады. Орда туған мекенім әнімен бірге келген. Жа, сұлу қыз қайда барасың деп біз көп айтатын едік. Жәнібегім сұлу аймаққа шығарған әндер көп қой. Әкем сол кісінің қолында тәрбиеленіп, өнерде сол кісіден көп дәріс алған. Яғни, алыс емес өнердің ауылынан. Иә. Сізге әкеңізден дарыған болса керек. Біздер енді әкеден алдық та сол. Әкем сізді клубта жүреді. Кешке күндіз матмада, кешке клубта деген сияқты мәдениет үйінде. Сол қасында жүрдім жаңа. Өз юника деп айтады ғой енді. Қазір ямаха дейді, или күйсандық деп айтады қазақша. Сол қасында жүріп үйреніп алдық қой бәрін енді. Бір кезінде маған бір біздің үйде сол енді әкеміз, мен негізі ән айтпаймын деген. Өнерге түк қатысым болмаған адаммын. Бірде біздің үйден сол отбасылық жаңа ауылдан әкім келіп сондай бір отбасылық кеш жасау керек. Сондай не болайын деп жатыр, жарыс болайын деп жатыр, ауданда соған қатыссаңыздар деп. Сосын үйде бір қарасам, біздің үйде бишілер де шығып жатыр екен. Әкем ән айтады. Сон, бала сен ән айтасың деп. Мен ол кезде өнерге түсіп қалдым. Неше жас едіңіз? Әкем ән айтпай қоямын мен. Әдандай бір ыңғайсыздан. Әке қазір таяқ жейсің деді. Біз де таяқтан қорқамыз. Шына керек, әкенің таяғымен өстім. Ауылда қашып бүгіттің басында жүрдім. Кеш болды. Енді қашанға жүресің қашып таяғынан. Сол келдім сосын. Мен осы магнитофоннан жаңағы бір баяғы өндер бар. Сол кезде балам балам жан балам деген әндер бар. Осыны жатта дейді. Сөзін жаз, өзің жатта дейді. Ал енді жаттақ бар. Қалай айтам деп. Сөйтіп басында қорққаннан әнші болдық. Содан кейін өзі сұра алмай қойды әкем жаңа сахнадан. Қызығушылық ашылды ғой. Содан кейін махаббат мұянып кетті өнерге деген. Бұл сіздің неше жасыңызда болатынсыз? Неше дедіңіз ол кезде? Негізі суретке жақсымын негізімен. Сурет жақсы саласыз. Құдыржек болам деген, мен. Суретті жақсы салған мектеп. Жалпы өнердің қай қайсынан да алыс емессіз. Шығармашылыққа жақын жасыз. Иә, шығармашылық. Ал бала ергеннің арманы қандай еді? Болашақта танымал болсам, осы үлкен сахнада өнер көрсетсем, халықтың алдында деген бір мақсат болды ма? Әлбетте. Ол анандай ғой. Мысалға әрбір адам өзі бір бай, бір ата сұраса, өзінің тұлпарын қандай екенін біледі ғой. Соны бәйгеге қоссам екен деген арман болады ғой. Әрине. Мен өзімді қандай екенімді сездім, білдім. Сол кезде жүрегімде жататын сол армандар. Өзімді осындай бір бәйгелерге қосып тұрсам екен. Неге армандаймыз ғой, телевизордан көріп жатамыз. Жаңағыдай елімізге танымал біздің қазір тілмен айтқан жұлдыздар деген кімдерді тыңдап өстіңіз бала кезіңізде? Иә, солардың телевизордан көріп осылардың қатарында жүрсем ғой шіркін деп іштей армандайтынмын. Яғни арман болды. Бұл жүзеге асқан, орындалған арман десек болады ғой. Енді Құдай жүректегін жақсы білем дейді ғой. Сол Құдай қабілетті соны. Керемет. Ал сіздің өнеріңізді жаңағы дамытып жұлдызыңызды жаққан Ұлықпан белгілі композитор, әнші Ұлықпан Жолдасов мырза деуге болады ғой. Өнердегі ықпалы қандай болды? Кеңірек ашып айтып өтсеңіз. Енді мен осыдан мектеп бітіргеннен кейін ауылдан осы қала біздің Оралға келіп оқуға тапсырып, одан түсе алмай ауылға кетіп, одан екінші жыл тағы кетіп, соны түсе алмай қайта ауылға кетіп, аудан жұмыс жасап сөйтіп, аудан дайын жүре беретін болғасын, бір екі жылдай ауданда жұмыс жасадым, және ауданда мектепте, қазақ школында. Содан қалаға кету керек болды қайта. Атырауға барып тапсырдым. Содан Атырауда оқыдым, сол жаңағы платныйында. Сөйтіп оқып жүріп, сөйтіп бүйтіп, одан да шығып кеттім. Оқудан шығып жібердім. Ол кезімде уақыттар сондай болды, қиыншылық болды кішкене. Сөйтіп Атырауда қалдым, сол жерде жүрдім. Анда мында той аралап, ол кезде кабак деген нәрсе бар. Енді мына музыканттар, жақсы музыканттар түсінеді кабак деген нәрсені. Шыңдалатын жер нағыз әншілердің. Ұлықпан ағамыз бірде бір жаңа жылға келді. Атырауда 2011 кіріп жатқан кезде жаңа жылдық корпоратив келді. Сол кезде менімен танысып, сол жерде танысып, біздер ары қарай былай сыртымнан білетін негізі. Оның қасында да негізі әңгімелер бар, енді оны бүйтіп созып айтпай ақ қояйын. Бірақ сол кісі алып кетті, сол кезде сол Атыраудан. Ауылда жүре бересің ба, мынандай талантпен Алматыға жүрсейші деп. Сол Ұлықпан ағамыз бізге көп ықпал дейді, Алматыға алып барды енді. Бірден біздің жаңа студияға барып жаттық, сол жерде әндер жазылды. Сөйтіп менің арманымның орындалған, мен жаңағы үлкен мынау Дворец республиканың дейміз ғой.
Соң сахнасында турган кезде түшүндүм мен. Керемет. Кудай тилегимди кабыл эткенин. Керемет. Ал ал кисинин продюсер ретиндеги бир өзүндүк талаптары барбы? Болдумы? Талаптары болду, арине. Кандай талап коёт эле сизге? Басында да сол кисинин әндерин айтуубуз керек болду тек гана. Энди ар бир дурус кой, ар бир продюсер өзүн талабын коёт. Биз сол талапка багындык. Сол кисинин әндерин чыгардык. Сол киси бизге әндерин ушундай әндерин чыгаруу керек. Биздерге орундататын. Жаңадан чыккан әндерин бен. Biz orındadık, Allah'a şükür, elge. Endi äni bizni tanıtsa, biz onun äni tanıttık degen sıyaqtı qoy. Keremet. Al endi däl qazır bizge, bizni tıңdap oturgan telekörermenderden tüsken aq tilek bar eken, oqıp bere ketin. Biraz jıl burun Ergennin ustazdar gününe, Ergennin konsertine bilet sıyğa alıp edim. Bugünde tikelei eferden körgenime öte quanıştımın. Önerin üstesin şın niyetpen Dina dep jazgan eken. Jäne de kelesi bir tıңdarmanımız Büki Orda aulınan sälemin joldai otırıp Jasulan Sağınğaleyev degen jigitten depti. Ömir özen ağa da änin orındap berse eken degen bir өтүнүшүн жеткизген экен. Олай болса, телекөрөрмендердин өтүнүшүнө карай гитара менен бир адеми ән орундап берсеңиз. Орундап беребиз го. Бизде халыкка таанылган әндердин бири болсо Өмүр өзүң го. Мен студияга бардык, эң биринчи Алматыга барган кезде не айтабыз, не коябыз, үлкен кала энди ар карай кандай биздин өмүрүбүз калай жалгасат экен деген баары бир үрөй болот го жүрөктө. Арине. Барып көрмөгөн жерин. Сол кезде Улукпан ага уктамастан сол кисинин студиясында отурдук. Булай да өтөт, булай да өтөт. Жана Асет деген баарым бар, экөөбүздү тургузуп коюп булай. Ай бир түрлөрүң бир энчиги де келмейт экен, бирөөң бутун талтак, бирөөң бир тиңелеп. Ол киси азылдай берет да. Бирок өтө катты сынайт да. Десек да керемет әндерин ол замандагы сыннан өткөзөт ол. Орундайт. Сол сынга шыдоо керек негизи. Көп адам сол сынга шыдамай сынып калып кетип калып жатат. Bizler de bir basımız bokşayıp otura veririz. Sol kezde Ömür Özen degen ән чыгарды. Әуен де чыгарды. Сол мезетте Ринат айтып қажылықтан келіп атқан тұғын. Әнді әуенді тыңдап отырып сөзін бірден жазып тастады. Ömür Özen ағада. Ол сол өзіне сол қажылықтан әсері болған өміріндегі сөз. Халқым сұрау бойынша қайтып көрейік. Бір өкмет қайтып söndüre görme şaratka.
Кымбатты телекөрермендер, тагы да эстериңизге сала кетейин. Сиздер дәл қазір тікелей эфирдегі жаныңыз жадырасын бағдарламасын көріп отырсыздар. Бүгінгі біздің студия қонағына қояр сауалдарыңыз немесе айтар ақ тілектеріңіз болса, экранда WhatsApp желісінің нөмірі көрсетілген. Енді шыны керек, Ерген мырза, сіздің әндеріңіздің сөзі де бір бөлек, мәні де бір бөлек. Саз қандай. Енді осы тұрғысынан келгенде шыны керек кейбір әншілер өздерінің туындысын хитқа айналды. Хитқа айналған туындысынан кейін екінші хит өмірге келгенше 5-6 жыл өтіп кетіп жатады. Ал сіздің әндеріңіз меніңше олармен салыстырғанда өміршеңдігімен қай кезде тыңдасаң да өзінің бір баурап алатын ерекше лириксімен ерекшеленеді ғой. Мәселен, мен ойла, жаңағы өзіме шырқаған өмір өзен әнін тыңдаған кезде мәніне бір тереңдеп терең бойлап тыңдайсыз ғой. Осының сыры неде, қалай ойлайсыз? Әннің өміршеңдігінің осы сыры неде? Жалпы. Енді басынан ақ мен енді жаңағы ауылда, сол ауылдан бастайын енді. Әрине. Жалпы өзі ағаштың өсу өзінің тамырынан дейді ғой, бәрібір. Тамырынан тәрбиесі бәрі содан басталады ғой. Біздің көрген тәрбиеміз бөлек, қазіргі жастардың тәрбиесі бәлкім басқаша шығар. Ойлау қабілеттері. Мен бала кезде Нұрлан Өнербаев ағамызға қатты еліктеген адам. Біреу менің Майкл Джексон сол кісі болды негізі. Ауылда сол кісі теледидардан шықса, мен сол кісіге қарап гитара ұстап не алғам. Еліктеп, айтпаса гитарда бір оқыған іштеңгем жоқ. Сол кісі сияқты сахнада салиқалы болып тұрсам екен, сол кісі сияқты әндерінің сөзі дұрыс болса екен, адамға ән деген бір ой салатындай, Абай атамыз айтқандай, әрине, әннің құлақтан кіріп бойдалатындай болса екен деп. Әрбір сөздер салмақты болса, сол тілегім орындалып, мен сол тілегімді орындауға өзім тырыстым. Алматыға барғанда да, қазірдің өзінде ақындармен отырғанда да сол сөзге қара қатты мән беремін. Арзан сөзден қашқақтаймыз. Болмайтын ондай сөздерден әнге қосып айтуға олақпын өзім. Өзіңіз айтқандай, бір тыңдаған кезде адам ойланатындай болу керек. Ән деген мен үшін бір насихаттың құралы деп білемін негізі. Адамға бір болады ғой, мысалы мен жазған кезде осы өмір өзен сияқты ән, оның алдында Сәби бақыт деген әнді жаздық. Ұлықпан ағаның өзін орындаған. Естіп жатамыз. Осындай Сәби бақыт сияқты әндерді естіген кезде жаңа балаларын жетімдер үйіне апарып тастаған аналар осы ән арқылы барып балаларын алған деп мен естігем сондайды. Әннің әсері болған. Сондай жақсылыққа неге себеп болмасқа деп өзімді сондай ішімнен ниеттеніп жүрем. Әрине. Әлбетте, бір өмірде әртүрлі адам бар ғой. Мысалға отбасынан ажырап кеткен, болмаса өзінің жарын құрметтемейді, болмаса өзінің анасын елі өмірге деген ризашылығы жоқ. Беріп жатқан нәрсеге де қанағаты жоқ. Барға да қанағаты жоқ. Әуен деген бір адамға ой салып тұру керек деп ойлаймын. Сонымен қанда. Сөз арқылы, ән арқылы адам ойланып, өз-өзін дұрыстап жатса, менің осы өмірде жасап жатқан осыны еңбектерін сол үшін қуанамын, осы мен үшін жетістік деп ойлаймын. Ән сонысымен құнды. Ән сонысымен құдіретті. Керемет. Сонда енді келесі сауалды жаңағы өзіңіз айтқан екенсіз бір сұхбатыңызда, мен қарақат көзім әнін жарыма арнадым деп. Жарыңызға жалпы жиі ән арнайсыз ба? Үйдегі Құдай қосқан жарымыз. Айналып келгенде біз ауылдың балалары гүл ұстап үйренбеген кілең. Гүл ұстасақ бір түрлі ұят сияқты болып тұрады. Енді біздің романтика емес пе бұл? Жоқ, біздің романтика соны бүгіттің басында теректің жанында ысқыру деген бар. Біз жандай дізелеп отырып гүл беру деген нәрселер ондайды біз көрген жоқпыз. Біздерді хат алмасып жаңа сондайды көрдік. Романтика ән арнау. Иә, романтика сосын бір ән арнап беру деген. Сол дүниеге үйдегі жарымыз осы екі қыздың келуіне себеп болды. Екі қызғалдағым бар. Аллаға шүкір, қазір үшеу болды сол. Сол екі қызғалдақ келген кезде бір өзімнен ішімден қуанышым болды. Мен осы гүлді бермейм, ән арнайыншы деп. Осы Маңғыстауда жүрген кезде, алыста көп жүрген кезде бір сағынасың ғой бәрібір.
Sonunda bir əvən gəldi çağa. Tararararararara dəb. Sonra birden Almata'ya gelip studiyaya varıp, iyi varmastan sonra studiyaya salıp, sürüp melodiyasını talant ağamı vardı. Özümüzden jergilikte ağın, talant arğın kalı ağın var. Üyde kelinizge ən arnayın dedim. No, jaksı dünya o dedim. Soğan osunday əvən yazıp edim. Siz soğan söz yazıp berseniz dedim. Boldı Ergentay dedim. Bir günün içinde sözün yazıp berdi. Soğdan jağasının demo versiyasını sürüp, жасып қойып, даусын түсіріп, тыңдап көрдім, жақсы әуен болды. Мен Әсет шақырып, осы әнді айтайық. Негізі басында өзім айтам ба дегенмін негізі. Өзім арнап отқасын, өзім айтам, бірақ өткені топтың да әні жазылу керек, топтың да жұмыс тоқтамау керек. Әсет дегенмен осы әнді екеуміз айтайық. Барша қазақтың азаматтарының атынан болсын, үйіндегі сүйікті жарларына арналған ән болсын деп сондай ниетпен шығардым. Жиі арнайсыз ба жарыңызға ән? Ой, әндер көп қой. Қандай әндерді мәселен жарыңызға арнап шығартқан? Жақсы көремін деген әнім бар. Ал алғаш рет жаңа өзіңіз айтқандай мына жүрегіңізге, ішіңізге бір саз тулап туындаған кезде осы жаңағы әуенмен ең бірінші кіммен бөлісесіз? Жарыңыздың ойын тыңдайсыз ба? Осы ән қалай деп? Бір әуенмен. Ол кісінің жалпы өнерге жақындығы бар ма? Жоқ, өнерге жақындығы жоқ. Қай жақтың қызы? Атыраудың қызы. Керемет. Енді олай болса, біздердің телекөрермендерімізді көп күттірмей, тағы да бір әсем ән тыңдап алсақ деген ұсынысым бар. Онда сол қарақат көзін орындап берейін. Әрине. Қызық болсын. Сонна сезімсің жүрегім, сен деп соғарым. Түсімде сөңімдесің, көңілімнің дүріндесің, өмірдегі сенсің бағалым. Байсалдасың, байыптасың, маған ғана лайық. Лайықтасың сен бақытты болуға жаным. Мөлдірімсің, кәусарымсың, балдәуренім, балшағымсың, орындалсын жаным қалауа. Қарақат, қарақ, қарақ көзім, сендегі ақылсам. Oh,
Рахмет. Ал дәл қазір енді сізге қояр сауал көп десек те телекөрермендерден тілектер түсіп жатыр. Толастамастан солардың бір қатарын өзіңізге оқып берім келіп отыр. Рахмет, інім бәрекелді, аман жыл, аман жүр, Жасұлан Керейұлы деген екен. Келесі тілек. Керемет кеш болып жатыр. Ерген Оралға жиі келесің бе? Қонаққа келдің бе деп сауалында жолдап жатыр өзіңіздің жерлестеріңіз. Келесі тілек. Сәлеметсіздер ме? Эфирді көріп отырмыз. Келіп отырған қонағыңыз өлеңді жанды дауыста тамаша айтады екен. Көбірек орындаса деп тілегін білдіріпті. Өзінің есімі Мейрамбек, Орал қаласының тұрғынымын деп жазған екен. Келесі бір тілек. Сіздің әндеріңізді тыңдағаннан кейін еш ән тыңдай алмаймын. Рахмет сізге. Әндерді жандандырғаныңызға жанды дауыста деп жазған екен. Тағы бір тілек, Ұшана ауылынан ерекше сәлем, сәлеметсіз бе, ерденге шығармашылық табыс тілейміз. Өнері өрлей берсін, даусы өте тамаша әнші. Игі тілек Қаратөбе ауданы Набиева Алтын Гүлден деп білдіріпті. Және де келесі бір тыңдарманымыз өзінің тілегін жолдап үлгеріп жатыр. Қалайсыз, Ерген ағамызға сәлем айтыңызшы, өнері өрге жүзсін, елдің алғысына бөленіп жүре берсін. Сондай-ақ сауалым бар еді, қазіргі таңда шәкірт тәрбиелеумен айналысу ойында жоқ екен депті. Ендеше сұраққа жауап бере кетсеңіз. Қандай сұрақ? Шәкірт дайындау ойында жоқ екен дейді. Шәкірт дегенде бұл енді ойда бар. Бірақ өте қазір мына әр жерге барған кезде қарап жүреміз ғой енді, көз салып. Бір әр қалаға барған кезде келіп дауысын, аға дауысын тыңдап жүрсіз деген әнші бауырларымыз келді. Сол кезде тыңдап, ай осы деп бір өзіме бір кездессе екен деп жүрмін енді, бір жаңа болады ғой, бір сені таңғалдырып жіберетін жаңа. Менің мақсатым енді бір әнші қалып деген сияқты, бір қатты бір не істеп тұрсам емес, бір басқа бір бауырымызды алып соған бір жақсы тура жол көрсетіп, жақсы жүруіне бір себеп болсам деген, сондай шәкірт тәрбиелесем деген ойым бар. Ал енді отбасыңызға қарай бұрғым келіп отыр тақырыпты тағы да. Өзіңіз айтып өттіңіз, жаңа үш қызғалдағым бар деп. Қазіргі таңда олардың сіздің ізіңізден еріп ән өнеріне жақындығы бар ма? Ән шырқай ма? Менде үлкен қызым бір екі несі бар. Негізі қыздарымның қабілеті бар. Өнерге. Әнші болам десе өскенде қарсы болмайсыз ба? Не, мен қыздарыма негізі бірақ әнші болмағандарын қалайсыз? Жоқ, әнші болмаған қаладым негізі. Басқа мамандықта таңдаса екен деп. Не себептен? Өйткені көріп жатырмыз, көреміз ғой біздер енді осы жолда жүргесін талай қарындастарымыздың. Негізі қыз балаға өте қиын өнердеге жүру. Қазір енді айта берсең әңгіме көп. Иә, өте қиын негізі. Мен соны қызыма қаламаймын. Ата-ана ретінде жалпы басқа мамандықты таңдағанын қалайсыз? Ал енді сіздің бүгін біздің студиямызға тікелей эфирге келетініңізді білген телекөрермендер бізге сауал жазған еді. Біздер солардың бір-екеуін жазып алған болатынбыз. Өзімізге ендеше оқып бере кетейін. Соның бірін, көк аспанды жамылған күнде сұлу әні көпшіліктің көңіліне қонған екен дейді. Алайда бұл әнді ғаламтордан таба алмадық. Шығарманың атауы нақты осылай ма, жүктелді ме екен деп сұраған екен көрерменіміз. Сөзін жазған Ринат Зайтов. Бәрі сұлу деген әнім ғой. Мен әуенді шығарған кезде жаңағы бір жаным ретінде сосын бір бөлісіп қояйын деп инстаграм салып қоямын кей кезде. Соны тыңдармандар тыңдап алады да, бұл ән мысалға әннің енді біздің тілмен айтқан кезде демо версия деген нәрсе болады енді. Демо нұсқасы деп айтамыз. Көбі түсінбей жатады сол демо нұсқа дегенде, бұл ән шыққан енді ойлап қалады. Осындай нәрсені салып қойғаннан кейін бұл ән шыққан жоқ әлі. Әлі де пісіріп жатырмын жаңа әуенін, бір кейбір өзіңе жазып алып ұнамайтын жерлері болады. Бірақ бұл болашақта бұйырса шығады деген ойдамын енді. Енді келесі бір көрерменіміз жазған екен. Қарағым әнін өте жылы қабылдадым. Бұл әннің жазылу тарихы бар ма екен өзіндік дейді.
Қайсы әні? Қарағым әнін депті. Жуырда ғана жарыққа шыққан депті. Қарағым деген әннің енді сол айналып келіп жаңаға отбасыға тіреміз ғой. Әрине. Осы жақында біздің топта көптен бері ән жазылмай қалды. Арамыз қашықтап кетті. Енді жаңа пандемия болды, не болды? Сол бірінші осы жылдағы әніміздің біріншісі осы қарағым әні болды. Қуат деген бауым бар. Өзімнің жақсы көретінім қазіргі әндерін көп әншілер орындап жүр. Соның бірінде мысалы қатты елге мықты танымал Сәкен ағамыз айтып жүр, Сәкен Майғазиев. Қазіргі таңда осы әуінде маған мысалға ол Қуат келіп айтады, Ерген аға мына әнге бір жаңа демо жасап берші деп айтады. Бұрын енді мысалға фортепианмен ойнайтын әндерді қазір енді адамның талғамы басқа дауыс сүріп бересің ля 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 деп сол ля ля ля-сын жазып берші деп сосын жазып бердім. Өзің жазып отқаннан кейін ән өзіңе жаңағы жүрегіңе жақын қайта қайта сен айтып отқаннан кейін ол саған ұнап бастайды өзі. Және оны сөзімен келді. Соны былай айтып отырмын, былай айтып отырмын. Мына әнді кім айтады негізі деп. Бұл әнді негізі көп әнші айтатын болған негізі. Бұның ішінде бірінші соның орындайтын әншісі болған Ғазизхан Шекербек болған бұл әннің негізі. Бірінші сол орындау керек болған. Бірақ Ғазизхан енді қайта кері бере салған. Бұл әнді менің неме келмей тұр. Басқа әншіге бере бер деп. Сосын мен айттым Ғазизхан орындамай ма деп сұрап аламыз, иә деп. Онда біз осыны орындап көрейік, сөзі керемет екен. Бізге арналып тұрғандай болып тұр енді бір. Кезі болады, иә, үйдің ішінде ыдыс-аяқ сылдырламайтындай күй ол әнмен жұбатқың келеді деген сияқты қарағым балдай тәтті әнім деп керемет. Енді бір ішінде бір анандай сөз жоқ, бір баянсыз махаббаттың әңгімесі жоқ, ең басты баянды сөздер айтылып жатқан. Сол сөзін Оразбек деген осы ақтөбелік бауырымыз жазған. Сол жақсы дүние болды, тарихы осындай. Керемет. Енді біздің телекөрермендерімізден тағы да тілек келіп түсіп жатыр. Оқып бере кетейін. Сәлеметсіз бе? Бұл дауысының, бұл әншінің дауысы өте ерекше. Өзім керемет сүйіп тыңдаймын. Рахмет сізге. Орал қаласы Ермұхамбетова Айлита деп жазған екен. Келесі тілек. Сәлеметсіз бе, Ерген інім, Оралға қош келдіңіз. Менің сұрағым Қарақат көзім әндегі клиптегі әртістер туралы айтасыз ба? Олар ерлі зайыпты деп естігем, клип өте сәтті шыққан деп жолдапты. Өзінің сауалында жолдаған екен. Қарақат көзім бейнебаянына түскен әртістер жайында білгіміз келеді деген екен. Және де тағы бір Орал қаласының тұрғыны тілегін жолдапты. Мен өзім Аққуым әнін ерекше сүйіп тыңдаймын. Гитарамен орындағаныңыз соншалықты әсерлі, әдемі шыққан екен дейді. Орал қаласының тұрғыны әдемі деп жазыпты. Және де көптеген телекөрермендеріміздің сұрауы бойынша тағы да бір әдемі әнге кезек беріп беріп отыр. Енді гитарамен айтамыз ба, эстрадамен айтамыз ба? Қалауыңыз білсін. Мен тағы біздің енді сол топтың репертуарынан қарай тағы да. Бізді осы халыққа кең таратқан осы екі әннің осы мен ойла соның бірі өмір өзен осы мен ойла мен Лұқпан ағамыз бізге енді жазған әндердің бірі орындап Сағыныштан жанарға толған көз жасыңды көруде арман өткен күннің елес боп қалған махаббаттың шапағатты таңы таусылмас төзім қайда сарқылмас сезім қайда өртеген жүрегімді мені аңсағанда мені thank you.
kayda. Sarkılmaz sezim kayda. Örtegen jürgümden ene ansa. Tausılmaz tözüm kayda, sarkılmaz sezim kayda, örtegen jürgümde mene ansağanda. Қымбатты телекөрермендер, естеріңізге сала кетейін, сіздер дәл қазір жұманың кешіндегі сазды жаныңыз жадырасын бағдарламасын тікелей эфирден көріп отырсыздар. Ал енді мен келесі кезекте сізден шығармашылық жоспарыңыз жайында кеңірек білгім келіп отыр. Сондай-ақ қазіргі таңда енді репертуарыңыз да жаңарып, толығып жатқан шығар, иә? Сондай-ақ қандай композиторлармен жұмыстанып жатырсыздар? Орыс тілінің жаңалығы дейсіз ғой. Әрине. Қазір енді творчествомызда сол ән жазу тек жаңадан ізденісте алғай ізденістің үстіндеміз, дұрыс-дұрыс әндер жазсақ екен деген. Қазір біраз әндер толып қалды енді қоржынымызда, соны жазуға керек. Халыққа жақсы ән тыйласақ екен деген болашақта. Енді өзіміздің осы Алматыда жүргенімізге 10 жыл болып қалды. Енді қазір көп көрерменнің сұрағы, ай, карантин бітті ғой, концерт қашан бересіңдер деп күнде сұрап отыр сонда. Өнерге шөлдеген ғой халық, өнерді сағынған. Өздеріңіздің кештеріңізді қашан бересіздер? Қазір ашылып жатыр ғой бәрі деп. Қашан бері ойларыңызда бар? Иә, енді сол арманымыз бір кеш беру өзіміздің заман тобының. Жеке концертті кешін беріп, осы енді тілегіміз орындаса екен деп жүрміз. Ол үшін осы әндерімізді толықтырып. Сезімге толы бір керемет кеш болмақ қо. Бұйырса, иә, сол Алматының төрінде. Енді бізден бұрын келгендер өзінің концерттерін беріп тұрсады, бірақ біз әлі жүрміз. Сәл кішкене енді ол қазір мынандай дүние болып тұр. Қазіргі әндердің сөздері өзі бір актуальный нәрсеге жазады ғой. Отырғыш дейді, тағы бір дейді, квартира дейді. Қазір сондай бір өңшең арзанға бой бұрып кеткен заман болып тұр. Қазір сондайдың дәуір жүріп тұрған сондай әндердің бір жеңілдің тез адамға сіңімді болу және хит болып кетуі қазір сондай болып жатыр. Және де тез ұмытылады бұл әндер. Иә. Біз енді ондай әнді жазбайтын болғасын әнімізді. Енді әнің сені қазір әнің хит болса, сенің шақыру үшін көп болады ол. Айдан анық нәрсе, сенің әнің хит болса, сен шақыру үшін көп болады. Сол кезде ақшаң да көп болады дегенің ме ғой. Енді біздің әндер көбінесе өмір туралы болатын болғасын, осындай бір ой саларлық әндер жазамыз дегенсін көбінесе. Оның тыңдарманы сәл азырақ болады. Тыңдарман? Иә. Шынымен шын айтыңыз, бірақ бұл тыңдармандарға жаңағы сіздің әндеріңіз қай уақытта болмасын, қай кезде болмасын, керемет бір әсер қалдырады. Бірінші рет тыңдап отырғандай. Иә, сол бұйырса халық өзі көтерер. Енді халық қой, бағасын беретін әр нәрсенің. Осы арманымыз бар болса, кеш қойсақ деген. Керемет. Ал біз сәттілік тілейміз. Рахмет. Енді көп деген телекөрермендердің сұранысы бойынша WhatsApp желісінен келіп түсіп жатқан тағы да бір өзіңіздің әдемі ән тартуыңызды шырқап берсеңіз осы біздің студия төрінде. Келесі енді бұл ән өзімнің тағы да әнді бауырым Марат Балмырза деген бауырымыз бар. Өз керемет композитор. Сосын керемет ақынымыз Серік Абдрахманов деген ағамыз, өз бақилық болды, ол кісі жатқан жайлық болсын. Сол кісінің сөзінде жазылған Антық сезім деген әнді орындап берейін. Рұқсат болса. Әрине. Мархабат. Музыка.
болмасаң нетерем, дала кесіп кетерем жаным. Шырқай берем жүректің әні, күлім десе, күнім десе, күн боларсың ғашық болсам шын түбім десе, көктем жеткен, өктем еткен, көңілімді көктем еткен. Болсам шын түбінде сен, көктем жеткен, өктем еткен, көңілімді көктем еткен ынтық сезім бол. Жеткен, өктем еткен, көңілімді көктем еткен ынтық сезім бол. Көңілімді сен, көңілімді сен, күн боласың ғашық қылсаң бір өзіңе сен. Көктем жеткен, өктем еткен, көктем еткен ынтық сезім бол. Тамаша. Енді Ерген Мырза, біздерді дәл қазір тыңдап отырған телекөрермендерге, сізге осы WhatsApp желісінен ізгі лебіздерін, тілектерін жолдап жатқан телекөрермендерге, сізде өзіңіздің бір шынайы лебізіңізді білдірсеңіз. Рахмет. Енді қазір енді бүгін ұстаздар мерекесі деп жатырмыз. Осы бәрімізде бір ұстаздан білім алдық қой әйтеуір. Әрине. Сол ұстаздарымыз аман болсын, мерекелеріңіз құтты болсын, сіздер бар болыңыздар. Алла тағала жұмыстарыңыздың жемісін берсін. Алла тағала дендеріңізге саулық берсін, бастарыңызға амандық берсін. Бақыт болыңыздар. Енді сіздерге де алғысым шексіз. Осы елге келді дегеннен кейін шақырып, бір көңіл бөліп жатқандарыңызға да алғысым шексіз. Сіздердің кәсіптеріңізге де береке тілеймін осы Ақжайық телеарнасына. Рахмет көп-көп. Енді өзім қуанып отырмын. Ауылда отырғасын, арқамды кеңге жайып дегендей. Еліміз аман болсын, халқымыз аман болсын. Тек осы бір әлемді жаулап жатырған енді індеттен Алла өзі сақтасын. Баршаларыңыздың үйіңіздегі бауырларыңыз, отбасыларыңыз, ағайын туыстарыңыз, ата-аналарымыз баршасының дендері саулы, денсаулықтары мықты болсын. Керемет. Ерген Мырза, енді сізде алтын уақытыңызды бөліп біздің қабылдауымызды алып келгеніңізге шын жүректен алғыс білдіреміз. Енді Жайық жеріне жиі келіңіз, біз сізді қуана қарсы аламыз. Рахмет.
Қымбатты телекөрермендер, өнердің бағасын бектететін мына сіз бен біз екенімізді естен шығармайық. Ал дәл қазір біз сіздермен қоштаспаймыз. Жұманың кешінде әдемі көңілге мен өздеріңізбен жүздескенше есен саулықта болайық.